Байзақтағы жарылысқа кінәлі деп 9 жылға сотталған сарбаздардың жаза мерзімі тағы 4 жылға ұзарды. Бүгін Астана қаласында атышулы іске қатысты апелляциялық соттың шешімі шықты. Осайша қазан айында бөтеннің мүлкін қасақана жойды деген айыппен кінәлі деп танылған Ерболат Тұранов пен Әсет Әшірбаевты абақтыда 13 жыл отыратын болды. Оған қоса бостандыққа жіберілген екі офицерге де жаза ауырлады. Сотталушылар өзгерген үкімге наразылық білдіріп, сот залын басына көтерді. Толығырақ әріптесім Назерке Күбасова айтып берсін. Байзақтағы әскери бөлімде оқ-дәрі сақталған қойманы қасақана жарды деп 9 жылға сотталған Ерболат Тұранов пен Әсет Әшірбаев апелляциялық сотқа Шымкенттен қатысты. Астанадан шығатын шешімді тыңдауға жауынгерлердің ата-аналары да келген. Олар жазаның жеңілдеуін күткенмен үш судья берілген 9 жылды 13 жылға ұзартып, бостандыққа жіберілген екі офицерді 5 жылға соттады. Ал қос жауынгерге 25 миллиард теңге өндіру үкімі өзгермеген күйінде қалды. Мұндай шешімді бұған дейін үйіне жіберген офицерлерде күтпеген сыңайлы. Сотқа Астанадан қатысқан олар сол жерде қамауға алынып бірінің денсаулығы күрт нашарлаған. Қазан айынан бері жазасын өтеп жатқан жауынгерлерде үкіммен келіспейді. Ал сотқа Шымкенттен қатысып тұрған екі сарбаздың адвокаттары болса, Астанадағы судьяларға сұрақ қойып та үлгерген жоқ, үкім оқылған соң байланыс бірден үзілді. Адвокаттың айтуынша, сотталушылардың кінәсі сол күйі дәлелденбеген. Енді бұл әділдік болмады. Әділдік болмағаны, мынау апелляциялық соттың өзінде енді мынау алқада үш судья отырды. Осылардан әділдік күттік біз. Ешқандай да әділдік болмады. Бұл қылмыстық іс бойынша алдын ала тергеу кезінде де, мына бірінші инстанциядағы сот болған кезде де ешқандай дәлелдеме болмады. Мен қорғауымдағы Тұранов пен жаңағы Әшірбаевты соттауға ешқандай негіз, ешқандай дәлел, ешнәрсе болмады. Сотты да сотта жіберді. Еске салайық, 2021 жылы Жамбыл облысы Байзақ ауданындағы әскери бөлімдегі оқ-дәрі қоймасы жарылған еді. Апаттан 18 адам ажал құшып, 81 азамат жараланған. Дүйім жұртты дүрсілкіндірген оқиғаға кінәлі ретінде әскери борышын өтеп жүрген екі сарбаз Ерболат Тұранов пен Әсет Әшірбаев ұсталған болатын. Сотталған азаматтардың адвокаттары енді қайта шағым жазатынын жеткізді. Назерке Күбасова, Ильдар Жунусканов, Информбюро.